қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Айман Болатқызы. Бүгін біздің студиямызға Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармонияның директоры Елубай Мұхамбетұлы Кенжалиев келіп отыр. Елубай Мұхамбетұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы күн. Бүгін тағы бір орай түсіп кездесіп жатырмыз. Мынау үшінші облыстық балалар мен жасөспірімдер хор музыкасы чемпионаты басталды. Бүгін біздің облысымызда Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармония сахнасында өтіп жатыр. Осы чемпионат жөнінде бізге айтып өтсеңіз, тағы бір мәрте кімдер қатысып жатыр, қай жақтан балаларымыз келіп жатыр, оларды бағалайтын қазылар кімдер? Сөз кезегі өзіңізде. Балалар хор облыстық хор чемпионаты биыл үшінші рет біз өткізіп отырмыз. Биыл 350 жуық бала қатысып жатыр, яғни айтқан кезде 13 ұжым. Аудандардан келіп жатыр, қала мектептерінен, қаланың музыкалық мектептерінен, жалпы мектептен келіп жатыр. Балалардың талпынысы өте жоғары. Қазіргі таңда міне бүгінгі таңда болып жатыр. Бүгін сағат 11-де ашылуы болып, салтанатты ашылуы, одан кейінгі балалардың өнерін тыңдау, одан кейін түстен кейінде қазір тыңдап жатыр. Әділ қазылар алқасының төрағасы Астана қаласындағы Астана опера театрының әртісі Салтанат Бекмағанбетова және де қалған енді әділ қазылар мүшесі өзіміздің осы хор музыкасына үлесін қосып жүрген ұстаздарымыз, әртістеріміз әділ қазылар алқасында бар. Алтын апайымыз бар. Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі Назым Байназарқызы бар. Елена Николаевна бар. Және де жас өзіміздің хормейстеріміз Аслан Қуатов. Бүгінгі таңда балалардың өнерін тамашалап тыңдап отыр. Кешке бұйыртса марапаттау болады. Ертеңгі екінші күн қаласады. Әрине ол жерде Салтанат Бекмағанбетованың өзінің біздің қазақ камералық хорымен концерті сағат 16:00-де. Бұл балаларға тақырып қандай тақырыптар беріліп отыр? Тақырып беріліп отқан бұл жерде әрине хормен өлең айту деген ұжымдық өлең айту. Балалар ән айтқан кезде ол әлемде бірге қосылып ән айтады. Сол себептен де бұл жерде беріліп отқан патриот тақырыптағы және классикалық тұрғыдағы және кеңес дәуіріндегі не болмаса қазіргі заманның композиторларының әндері орындалып жатыр. Бір ұжымға 4 өлең орындайды бағдарлама бойынша. Соның қазіргі балалар барын орындап жатыр. Енді мына хормен өлең айту бұл балаларды патриоттық сезімге, отансүйгіштікке тәрбиенің үлкен бір құралы деп есептейміз. Бұл тек мектепте ғана емес, жалпы мектепте болу керек хор. Жалпы әрбір үлкен-үлкен мекемелерде хор болса. Осы мәселе бір көтеріліп еді, қазір қалай жүріп жатыр мектептерде? Енді мектептерде әлі бірақ толықтай болған жоқ. Санаулы ғана мектептерде бар, бірақ енді білім басқармаларының басшыларына әрине біз ұсыныстарымызды жолдаймыз. Бұл біздің мақсатымыз осы облыстық хор чемпионатын болашақта аймақтық, республикалық әрине болып жатса халықаралық деңгейге көтеру. Сол себептен де аудандан да келіп жатқан балалардың осы хорға деген сүйіспеншілігі өте жоғары, қаланыңқы екі бастан. Сол себептен де біз болашақ ұрпағымызды, өсіп жатқан ұл қыздарымызды, жас таланттарды шығару ол біздің мақсатымыз. Сол себептен де бүгінгі осындай тәуелсіз еліміздің ұрпағы мәдениетті өнегелі ұрпақ болу керек деп есептеймін. Бұл бір классикалық өнердің бір түрі ғой. Оқушылар, балалар, жасөспірімдер жалпы енді үшінші біздің облыста үшінші мәрте өтіп жатыр. Осы уақытта қандай нәтижелер байқалды? Нәтижелер қазір енді жылма жыл хор ұжымы жаңа айттым ғой, жалпы мектептерде де қосылып келе жатыр, бірақ енді қатты немесе біртіндеп келіп жатыр. Мына бүгінгі осы біздің ұл қыздарымыз ертеңгі біздің болашақ үлкен көрермеріміз ол мәдениетті қалыптастыру, жалпы идеологияны осы елімізге қалыптастыру. Балалардың әрине жақсы ғой, бала әрбір мысалы отырыстарда болсын, екі адам болсын, үш адам қосылып мысалы ән айтып өзінің мысалы ішіндегі барлық көңілін көтеріп ол енді балаларды біз осы бастан сөйтіп тәрбиелеу керекпіз. Ертең болашақта мәдениетті өзінің қоғамның үлкен қоғамға деген белсенділігі арта түседі. Әрине енді балалар мен жасөспірімдер болғандықтан балалар тақырыбында да осы балалық шақ тақырыбында да әндер болу керек деп есептейміз. Әрине. Жалпы осы енді осындай байқаулар болып жатқаннан кейін авторлар арнайы осы байқауларға арнап өлең жазып жатқан авторлар бар ма қазір? Енді бағана бізде пресс конференция өткізілген, сол кездері мен өзім айтып кеткенмін жоғарыдағыдай
бүгінгі сол хор ұжымына репертуарында қазіргі халық қазақтың халық әндерін біз көбірек қосып жатырмыз. Қазіргі композиторлардың әндері жаңа келіп отқан біздің Салтанат Бекмағамбетова Сәбитқызы өзі сол хорға қазақша өлеңдерді өзі лайықтап түсіреді. Өздеріңіз куә болып жүрсіздер, біздің қазақ камералық хорының 16 қыз деген орында жоқ қой, былтыр Санкт-Петербург қаласына барған кезде сол 16 қызымыз жоғары деңгейде арнайы жүлдеге ие болған сол Салтанат қарындасымыздың түсірген дүниесі. Осындай қазақтың халық әндерімізді көбейтсек, әрине біздің қаракөз ұлдарымыз сол халық әндерін Біржан Сал, Ахан Сері, Бәкір Тәжібаев сынды көп қой ағаларымыз сол композиторлардың әндерін қазіргі таңда орындап келе жатыр. Бірақ балаларға арналған тақырыптық әндер бар, патриот тақырыптық әндер бар, сол әндерден біз әлдері ізденіс үстіндеміз. Бірақ енді ондай әндер қазір көп жазылмай қалды. Бірақ соны біз сұраныспен жаңағыдай ақын ағаларымыз бар, композиторлар ағаларымыз бар, соны біздер қазіргі таңда қозғап жүрміз. Бірақ қатты оның белесі әлі де аздау, бұрынғы сол кеңес дәуіріндегі репертуардан алады, бірақ та қазіргі енді жаңағыдай мысалы 16 қыз сияқты әндер қазір көбінесе түсіріліп жатыр хорға ұжымына. Ерубай Мұхамбетұлы, біз білеміз, афишаларды көріп жатырмыз. Мынау біздің филармонияның сахнасы босап жатқан жоқ. Күнде концерт, күнде концерт. Бүгінде мына Тұңғыш президент атындағы саябақта сахна әзірленіп жатыр. Бәріміз байқап жатырмыз оны. Мынау Димаш Қытайда қазір өнер көрсетіп, ертең Ақтық сынға шығайын деп жатыр. Осы Ақтық сын алдында Димашқа қолдау білдіру мақсатында осындай үлкен концерт ұйымдастырылайын жатыр. Өздеріңіз оған атсалысып жатырсыздар. Осындай жоспарлармен бөлісе кетсеңіз. Енді осы кезде әлине пайдалана кетейік, осы Ақтөбе жұртшылығына айта кетейік, бүгін сағат 20:00-де, яғни 8:00-де кешкеге осы Димашты қолдау мақсатында ертең 15 сәуір күні Димаштың ақтық кезеңі үлкен 14 турдан тұрған үлкен конкурсқа қатысып жатыр. Әрине ол елдің абырой, қазір үлкен-үлкен әлем деңгейінде шығып отыр, неше түрлі бағалар беріліп жатыр жоғары деңгейде. Димаштың арқасында біздің қазақ елі танылып жатыр. Қазір айтып жатыр, қазақ пен Димаш десе, Димаш қазақ дейді, екеуі бірдей қазір сондай деңгейге жетіп отыр. Олар енді ол біздің мақтанышымыз. Кешке сағат сол 20:00-де Тұңғыш президент саябағында өзіміздің жерлес, өзіміздің ұл-қыздарымыздың әншілердің қатысуымен сол Димашпен тікелей байланыста болып, Димашқа сол үлкен серпіс беру үшін қолдау мақсатында сол концерт жасап жатырмыз. Құтты мекен Ақтөбе Димаш деп. Ашық аспан астында өтеді әрине. Әрі қарай тағы да осы айдың соңына дейін қандай үлкен концерттер бар? Біздер енді хабарлап айтып жатырмыз. Ертең жаңа Салтанат Бекмағамбетованың концерті 17-сі күні мектеп оқушыларымен қосылған біздің әншілерімізбен біріккен қосшылыс концерті болады. Одан кейін 19 сәуір күні бірінші балалар музыка мектебі мен Ахмет Жонатында халық аспаптар оркестрінің екеуі біріккен концерті болады. 21 күні белгілі күйші Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Жайлау Асылхановтың шығармашылық кеші болады. Одан кейін 26 сәуір күні бізге мемлекеттік камерата Қазақстан оркестрі келеді. Сол оркестрдің концерті болады, оның көркем жетекшісі Гауһар Мырзабекова апамыз 26 күні. 28 күні осы Ақтөбе облысы мәдениетінің өнер майталмандары мен шығармашылық ұжымдарының Орынбор қаласында Наурыз мерекесі, соған қазір қызу дайындық үстінде. 29 күні Ахмет Жұбановтың туған күніне орай Ахмет Жұбанов атындағы халық аспаптар оркестрінің қобызшылар тобының концерті болады. 30 күні халықаралық би күніне орай Аққу би ансамблінің Аққу 2017 деген облыстық би байқауы болады. Және сол күні кешке би байқауы Аққу би ансамблінің гала концертімен жалғасады. Өте тамаша, біздің қаламыз осылай ән бимен думандатқан қала болып тұра берсін, ешқандай жаманшылық болмасын, тек қана ән жететін көңіл-күйлеріміз көңіл-күймен жүре берейік. Елубай Мұхамбетұлы, бүгін студиямызға келіп осындай жаңалықтармен бөлісіп жатқаныңызға алғысымыз шексіз. Алдағы уақытта сіздерді міндетті түрде күтеміз. Келіп тұрыңыздар, есігіміз әрдайым ашық. Жаңалықтарыңызбен, жақсы жаңалықтарыңызбен бөлісіп тұрыңыздар, біз көрермендерімізге оны жеткізуге әрдайым дайынбыз. Еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Концертке келіп тұрыңыздар, міндетті түрде. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап берген Ғайза Жұбанова атындағы облыстық филармонияның директоры Елубай Мұхамбетұлы Кенжалиев. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.